Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университеті. Қазақ тілі және мәдениеті кафедрасы. Кәсіби бағытталған қазақ тілі пәні. Пайдалы қазбаларды байыту білім беру бағдарламасына арналған практикалық сабақ. Тақырып: Қазақстандағы тау кенісінің ғылыми даму жолдары. Модаль сөздер. Сабақтың тақырыбы: кәсіби мәтін. Қазақстандағы тау кенісінің ғылыми даму жолдары. Грамматика. Модаль сөздер. Сабақтың мақсаты: жаңа тақырыпты түсіндіре отырып, студенттердің сөздік қорын молайту және білімдерін жетілдіру. Студенттердің оқылым, тыңдалым, айтылым, жазылым әрекеттерін іске асырып қолдану. Мамандыққа қатысты білімдерін одан әрі дамыту. Кәсіби тілде ойлау, коммуникациялық қабілеттерін арттыру. Отанына деген сүйіспеншілігін, елін, жерін қорғауға және табиғатты аялауға тәрбиелей отырып, адамгершілік қасиетін арттыру. Өткен тақырыпқа шолу. Келесі сұрақтарға жауап беріңіздер. Бірінші сұрақ: Ұлы Октябрь революциясына дейін Ресей Қазақстанда ғылым қалай дамыған? Екінші сұрақ: 19 ғасырдың аяғында қандай кен орындары қазыла бастады? Үшінші сұрақ: қара металлургия, тас көмір өндірісі, түсті металлургия кен байлықтары кімдердің қолдарында болды? Төртінші сұрақ: жергілікті кен байлықтарын кімдер билеп тұрды? Бесінші сұрақ: марганец кен байлықтары кімдердің қол астында болды? Алтыншы сұрақ: 20 ғасырдың басында көмірді немен қазып алып отырды? Жетінші сұрақ: көмір, темір, жез қазуда Ресей дүние жүзінде нешінші орында болды? 13-ші мәтіннің тақырыбы: Қазақстандағы тау кен ісінің ғылыми даму жолдары. Ұлы Октябрь социалистік революциясының жеңісі техникалық және өндіріс технологиясының тез өркендеуіне және еңбек өнімділігінің артуына жағдай туғызды. Совет мемлекетінің ең алғашқы күндерінде, яғни 1918 жылы Владимир Ильич Ленин Совет өкіметінің кезекті міндеттері атты жұмысында біздің отанымыздың жер байлығының орасан зор екендігін айта келіп, жер байлығына қатысты барлық элементтер Қазақстанда бар. Қазіргі жаңарған техника күшімен пайдалану өндіргіш күштердің бұрын соңды болып көрмеген қарқынды өсуінің негізі деп атап көрсеткен. 20 ғасырдың 30 жылдарында Совет одағында көмір өндірудің жаңа техника мен технологиясын жасады. Сонымен қатар
іс жүзінде пайдалану жұмыстары да жүргізіліп жатты. Тау-кен өндірісінде Ұлы Отан соғысына дейін кен біртұтас забойлар және камералық жүйемен өндірілетін. Кен алынған забойлар сол күйінде бос қалатын. Қазіргі уақытта жер асты кен өндіруде әсіресе өте бай, құнды кендерді екі түрлі тәсілмен құрастырылған тысқары заттармен толтыру процесі қолданылады. Көрнекті ғалым энциклопедист Бируни өзінің зерттеу жұмыстарында ұдайы математикалық талдау әдісін, физика жетістіктерін, тарихи жаратылыс тәсілін, табиғаттың құбылыстарын зерттеуде қолданған. Ол ең бірінші болып минералдың, кендердің және қоспалардың салыстырмалы салмақтарын анықтады. Бирунидің маңызды шығармаларының бірі асыл тастарды тану мағлұматтары жинағы кен өндіру істерінің дамуына ерекше әсерін тигізді. 11 ғасырда темір кенінің көптеген өндірісінен оны байыту күрделі мәселеге айналды. Бируни осы мәселені шешті. Оның магнитті сепараторлар арқылы темір кенін байыту тәсілі қазіргі заманның өзінде алға басу әдістерінің бірі болып есептелінеді. Тау-кен өнеркәсібі негізінен орталық және шығыс Қазақстанда дамыды. Екібастұз, Қарағанды, Саранда көмір кен орындары жұмыс істеді. Батыс Қазақстанда Орал Ембай аймағында мұнай шығарылды. 1912-1914 жылдары мұнай мен кен орындары ағылшын капиталистерінің қолында болды. Жұмысшылардың, әсіресе жергілікті қазақ жұмысшыларының жағдайы өте ауыр болды. Жұмыс күні 14-16 сағатқа дейін созылды. Жалақы Ресейдегі кәсіпорындағыдан 2-3 есе кем болды. Келесі мәтін бойынша берілген тапсырмаларға назар аударыңыз. Бірінші тапсырма. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Бірінші сұрақ. Ұлы Октябрь социалистік революциясының жеңісі қандай жағдай туғызды? Екінші сұрақ. Тау-кен өндірісінде Ұлы Отан соғысына дейін кен қалай өндірілді? Үшінші сұрақ. Бирунидің қай шығармасы кен өндіру істерінің дамуына ерекше әсерін тигізді? Төртінші сұрақ. Тау-кен өнеркәсібі негізінен Қазақстанның қай жерлерінде дамыды? Бесінші сұрақ. Екібастұз, Қарағанды, Саранда қандай кен орындары жұмыс істеді? Алтыншы сұрақ. Батыс Қазақстанда Орал Ембай аймағында не шығарылды? Келесі мәтін бойынша берілген тапсырмаларға назар аударыңыз. Екінші тапсырма. Мәтінге берілген сөздікті жаттаңыздар. Сөздік. Өнімділік, продуктивность, производительность, урожайность.
өндіргіш күштер. Производительные силы. Жаратылыс, натура, природа, создание. Тәсіл, прием, способ, уловка, тактика. Средство. Байыту, обогащать, обогащение. Байыту комбината, обогатительный комбинат. Барлау жұмыстары, разведочные работы. Мырыш, цинк. Үшінші тапсырма. Мәтінді оқып, аударып, түсінгендеріңіз туралы әңгімелеңіз.